Сонымен қатар вице-министрлер жиыннан соң өңірдің ірі шаруа өкілдерімен, қала тұрғындарымен кездесті. Артынша бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерімен баспасөз мәслихатын өткізді. Бұл туралы жаңалықтарымыздың келесі топтамасынан тамашалай аласыздар. Әрі қарай ойыссақ, Павлодар облысында медициналық мамандар тапшы. Соның салдарынан емделушілер кезегін ұзақ күтуге мәжбүр. Бұл бағытта облыстық денсаулық сақтау басқармасы қандай жұмыстар жүргізіп жатыр? Облыстық әкімдікте өткен жиында осы және өзге де сұрақтар талқыланды. Өңір экономикасы 9 айдың ішінде ауыл шаруашылығы, құрылыс, ішкі сауда, көлік қызмет есебінен жақсы көрсеткішке жетті. Өнеркәсіпте 2,4 триллион теңгеге өнім өндірілді. Тау-кен өндірісінде де оң серпін байқалады, бірақ мұнай өңдеу, металлургия, химиялық өнеркәсіп, электр энергия саласында көрсеткіш тиісті деңгейге жетпейді. Ауыл шаруашылығы саласында өсім байқалады. Көлемі 6,5% өсті. Ет өндірісі 4%, сүт өндірісі 6% артты. Бұл секторда жыл соңына дейін тәуекелдер болмайды деген болжам бар. Құрылыс саласында 173 миллиард теңгенің жұмыстары жүргізілді. 15 көп қабатты үй қолданысқа берілді. Жалпы 190 мың шаршы метр баспана тапсырылды. Бұл да өткен жылмен салыстырғанда 3% өсті. 9 айдың қорытындысы бойынша оң үрдіс сақталып жатыр. Жыл бойынша ай сайын көрсеткіш былтырғы жылға қарағанда орташа есеппен 15% өсті. Алдымыздағы 10 ай нәтижесінде де оң динамикасы байқалады, тәуекелдер жоқ. Әкімдіктермен бірлесіп бірқатар жиналыстар өткізіп, және осы келер 11 айда біз тәуекелдер жоқ деп санаймыз. Бірақ та жыл соңына дейін 260 мың шаршы метрді енгізу қажет. Оның ішінде бюджет есебінен салынған тұрғын үйдің үлесі 83 мың шаршы метрді құрайды. Ол Павлодар мен Ақсу қалаларындағы 11 үйдің құрылысы. 9 айдың қорытындысы бойынша ішкі сауда 2% артты. Алайда азық-түлік тауарлары ішінде макарондар, құс еті, жұмыртқа, балық, теңіз өнімдерінің бағасы өсті. Осы ретте жылдың соңына дейін облыстық бюджеттің 20% игеру қажет, деді аймақ басшысы. Бірінші бюджеттік бағдарламалар әкімшілері, қалалар мен аудандар әкімдері 10 қарашаға дейін бюджет заңнамасына ұлттық қор қаражаты мен ұлттық қордан кепілдірген трансфертке қатысты енгізілген өзгерістерді ескере отырып, қаражатты қайта бөлу мәселесін салалық министрлікпен пысықтасын. Жыл қорытындысы бойынша жоспарланған тікелей көрсеткіштер мен тиімділік көрсеткіштеріне қол жеткізіп, даму бюджетінің атқарылуын қамтамасыз етсін. 15 желтоқсанға дейін барлық жоспарланған инвестициялық жобаларды іске қосуды аяқтасын. Екінші қаржы басқармасы облыс бюджетін, оның ішінде даму бюджетінің бойынша орындалу мәселелерін тұрақты бақылауда ұстасын. Облыстық әкімдік отырысының келесі сұрағы денсаулық сақтау саласы бойынша болды. Өңірде соңғы 3 жылда диспансерлік есепте тұрғандар саны 6,5% артқан. Басым бөлігі жүрек қан тамырлары, қант диабеті, ісік аурулары бойынша есепке алынады. Скринингтік тексерістермен өңірдің 89% қамтылған. Шарбақты аудандық ауруханасына флюороаппарат, Ертіс аудандық ауруханасына, нөмірі 5-ші емханаға және облыстық ауруханаға рентген аппарат алынды. Айта кетейік, қаламыздағы емханаларға КТ, МРТ аппараттары жетіспейді. Бұдан бөлек өңірдің денсаулық сақтау саласындағы өзекті мәселе кадр тапшылығы. Бүгінгі таңда аймақтың медициналық нысандарына 126 бейінді дәрігер жетіспейді. Жылда келіп жатқан 30 маман жылдық тапшылықты жаппайды, деді басқармада. Орта буын деңгейіндегі 153 маман жетіспейді. Жалпы тәжірибелік 17 дәрігер тапшы. 2023 жылдан бастап мәселені шешу үшін мемлекеттік тапсырыс санын арттыруды көздеп отырмыз. Сонымен қатар алдымыздағы 3 жылда Павлодар облысында 46 медициналық нысан салынады. Олардың фельдшерлік амбулаторлық пункт немесе медициналық бекет болатыны қажеттілікке байланысты. Бірақ ғимараттарды алдымен білікті мамандармен қамту керек, деді облыс әкімі. Экономика және бюджеттік жоспарлау басқармасы медициналық колледж студенттерінің стипендиясына қосымша қаржы бөлу мүмкіндігін қарастырсын. 2023 жылға арналған бюджетті қалыптастыру кезінде орта медицина қызметкерлерін дайындау үшін қосымша гранттарды қарастырсын. Екінші, денсаулық сақтау басқармасы халыққа медициналық көмек көрсету сапасын ерекше бақылауға алсын. Меншік нысанына қарамастан облыстың медициналық ұйымдарында пациенттерді қолдау қызметтерінің жұмысын күшейтсін. Басқа өңірлердің алғашқы медициналық санитарлық көмек жұмысын қайта форматтау тәжірибесін зерттеу бойынша жұмысты жалғастырсын. Қазір алғашқы медициналық санитариялық көмек көрсету мекемелері облыстық әкімдіктің жағдаяттық орталығымен жұмыс жасап жатыр. Бұл дәрігерлерге деген жүктемені азайтатын болады. Самал Қалиқызы, Алексей Мехедов, Ертіс ақпарат.